Жекешелендіруге жататын нысандардың тізімі бекітіліп, 1992 жылдың 22-сі ресми түрде жарияланбақ. Армысыздар, эфирде компания жаңалықтары, бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы жыл бойы жасаған жұмыстарын қорытындылады. Қазақстанда инфрақызыл линзалардың өндірісі қайта жанданбақ. Жекешелендіру бағдарламасына қатысатын мемлекеттің қарамағындағы, немесе үкіметтің үлесі бар нысандардың тізімі 1992 жылдың 22-сі күні жарияланбақ. Бұл туралы Қазақстанның премьер-министрі Кәрім Мәсімов мәлім етті. Оның пікірінше көптеген мекемелер мен нысандарды жекешелендіріп алу отандық кәсіпкерлерге өз ақшаларын ел экономикасына инвестициялауға мүмкіндік береді және бизнестерін дамытуға ықпал етпек. Бұл мәселе үкімет отырысында кеңінен талқыланып, жекешелендірілетін нысандардың нақты жоспары мен тізімі қабылданатын болады және ол ресми түрде жарияланады. Үкімет Қазақстанның бизнес қауымдастығы жекешелендіруге белсенді түрде қатысады деп үміттеніп отыр. Себебі бұл барша қазақстандық бизнесті дамытуға қолайлы сәт болып табылады. Бұл ретте елбасы да Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басшылығымен кездесуінде осы жұмыстың маңыздылығын атап өткен болатын. Өздеріңізге белгілі, бұл жұмысты жүргізуге қатысты барлық нормативтік құқықтық актілер бұған дейін қабылданған. Приватизация-то еще толком не началась, список готов. Жекешелендіру жұмыстары толыққанды басталған жоқ деп есептеймін. Ірі кәсіпкерлік тарапынан қызығушылық жоғары болатыны сөзсіз. Алайда шағын және орта бизнес белгілі бір қызметтерді жеткізуші болып табылады ғой. Сондықтан оларға да мол мүмкіндік ашылмақ. Менің ойымша, жекешелендіру процесі бизнесті одан әрі белсенді етуі тиіс. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы биылғы жылды қорытындылады. Айтуларынша, қуантарлықтай көрсеткіштер жеткілікті. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының мәліметтеріне сүйенсек, палатаға бір жылдың ішінде 9600 шағым түскен, оның 40%-ы оң шешімін тапқан. Кәсіпкерлерге салынған 16 миллиард теңгені құрайтын айыппұлдар төленбейтін болды. Инновациялық жобаларға қатысты да 14 миллиард үнемделген. 14 миллиард теңге только за год. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап, ұлттық кәсіпкерлер палатасының белсенді түрде атсалысуымен Қазақстанда кәсіпкерлер қызметін жақсартуға арналған тиісті заң күшіне еніп, оны қабылдаудың арқасында кәсіпкерлердің шығындары жылына 14 миллиард теңгеге қысқартылды. Биыл палата тарапынан елге барынша инвестициялар тарту мәселесіне көп көңіл бөлінді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасында келер жылы да осы жұмысқа ерекше назар аударылмақ. Мы провели такую работу, посмотрели в регионах все предприятия и какие у них инвестиционные потребности. Атамекен өкілдері өңірлердегі өндірістерде инвестициялық қажеттіліктерге қатысты зерттеу жүргізді. Бұл банктердің айналымдық қаржыларын толықтыруына, сонымен қатар жаңа жобаларға несие беруді қайта жаңғыртуға қажет. Алынған мәліметтер Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен әкімдіктер, инвестиция және даму министрлігімен бірге дайындалған өңірлік даму карталары үшін негіз болды. Егер жоғары деңгеймен үкімет жұмыс органы инвестициялар және даму министрлігі болып табылатын комиссия айналысатын болса, өңірлік деңгейде бұл мәселемен Атамекеннің әкімдіктермен бірге айналысуын ұсынамыз. Бұл жұмыс 2015 жылы жүргізілді. Жобалар топтамасы бар. Өңірлік картаға енгізілген инвестициялық қызметті және халықты жұмыспен қамтуға қолдау көрсетуді жоспарлап отырған кәсіпорындардың несие ала алғаны маңызды. Банки второго уровня мы смогли поддержать те предприятия, дать дополнительную ликвидность в экономику, те, которые хотят осуществлять инвестиционную деятельность, те, которые обеспечивают занятость населения. Келер жылдан бастап теледидарларға арналған инфрақызыл линзалардың өндірісі іске қосылады. Жұмыс барысында нанотехнологиялар барынша қолданылмақ. Бүгінгі таңда аталмыш өндірісті іске қосу үшін соңғы жұмыстар жасалып жатыр. Бұл туралы Қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Мұнда роботталған машиналар бар. Айта кетейік, жоба қазақ-түрік мекемелерімен бірлесе жүзеге асырылуда. Мұнда 2011 жылдан бастап түнде жарық түсіруге, барлауға арналған құрылғылар шығаратын өндіріс жолға қойылған екен. Зауыт тауарларды қазір ішкі нарыққа ғана өткізіп жатыр. Алдағы уақытта ТМД елдерімен Орталық Азия мемлекеттеріне және Түркияға экспорттау жоспарда бар. Осымен хабарымыз тәмам. Біз корпоративтік сектордағы жаңалықтарды үнемі бақылаудамыз. 24 кезе арнасымен бірге болыңыздар.